Павлодар облысындағы Баянала ауданының Ұзынбұлақ елді мекенінде үйдегі малдардың құтыру кеселіне шалдыққаны анықталды. Қазір облыстан барған арнайы мамандар аса қауіпті індеттің ошағын жоюға шұғыл кірісіп кетті. Белгілі болғаны құтырған ірі қара жеке меншікке тиесілі. Ал осы малдарды жайғаған үш адамға 90 күнге екпе жұмыстары тағайындалды. Атап өтерлігі, облыста өткен жылы да осы қауіпті дерттің 12 оқиғасы тіркеліп, 15 адам тиісті ем қабылдаған болатын. Баянауыл ауданында жаңағы Ұзынбұлақ елді мекенінде құтырма ауруы жаңағы ірі қара малдың арасында тіркеліп отыр. Әрине, бұл жерде біздің жаңағы эпидемиолог дәрігерлер, хирург, травматологтар, ветеринарлық қызметкерлер толығымен барлық қажетті шараларын жасады. Сонымен қатар қатынаста болған үш адам анықталды. Қазіргі таңда бұл үш адам құтырмаға қарсы екпесін алып отыр.